Қыздар, кеш болғанына қарамастан келгендерің көп рахмет сендерге. Негізі сендермен ақылдасатын бір мәселе болып тұр. Бізге сылтау болса болды ғой. Жақсы шарап бар десең болды, ұшып келеміз. Одан да не болды, соны айтсайшы. Түнделетін неге шақырдың бізді? Негізі Жазира дұрыс айтады. Ербол маған үйленуге асықпайды. Тіпті соңғы кездері алыстап барады. Онда мүмкін қарым қатынастарыңды жақындата түсерсіңдер. Біз кішкентай бала емеспіз ғой. Онда оған не керек екен, немен қызығатынын біл. Сосын сен де сонымен қызық. Оны да жасадым, тіпті жекпе-жектеріне бардым. Ендеше сен оның әке шешесімен жақынырақ дос бол. Сонда өздері үшін оны үйлендіреді сендерді. Ербол мені әкесімен таныстырғысы келмейтін сияқты. Оның неден қорқатынын білем. Ол сенің сұлулығыңнан қорқады. Рахмет әрине, бірақ маған кеңес айтыңдаршы. Не істерін білмей отырмын. Ер адамды өзіңе үйлендірудің бірден бір жолы бар. Қандай? Камиля, кеше ғана туған балада болмаш, аяғым ауыр болды дейсің. Менің аяғым ауыр емес. Ол енді мәселе емес шығар, Камиля.